Нұротан партиясын партиясының кезектен тыс 22-ші съезіне делегат болып сайландым осы сез тарихи сәт болғалы тұр неге десеңіздер дәл бүгінгі күні осыдан 23 жыл бұрын отан партиясы қазіргі Нұротан партиясы отан партиясы болып құрылған сәт еді бүгінгі таңда тарихи сәтте осы Нұротан партиясы аманат партиясына партиясы болып ауысты осы партиямыздың төрағасы еліміздің президенті қасым жомарт кемелұлының осы қазақстанның жаңа бағытта дамуы жолында жеті басым бағыттарды айтып кеткен болатын осы жеті басым бағытты орындау мақсатында осы аманат партиясының ө, партияластардың барлығы алатын орны ерекше неге десеңіздер біз жаңа қазақстанды құру жолында барлық партияластармен барлық қазақстандықтармен барлық жастармен бірге осы қаз, жаңа қазақстанды құру жолында барлығымыз аянбай еңбек керек Қалдың осы аманат партиясы қазақстан республикасының жергілікті атқарушы органдар мен арасында халықтың арасындағы көпір болғалы тұр неге десеңіздер аманат партиясы ашықтық партия қоғамдық қабылдау еліміздің президенті аманат партиясының төрағасы қасым жомарт Кемелі айтып өткендей шалғайда жатқан ауылдарда көшпелі қабылдау жасау соның ішінде осы біздің партиямыз кадрлық резерв тағайындау жастарды билікке келу жолында жаңа кандидаттар тағайындау біз осы партияластар алдағы уақытта қазақстан елінің гүлденуі жолында қазақстанның жаңа бағытта дамуы жолында аянбай тер қажет осы орайда мен барлық қазақстандықтарды барлық партияластарды соның ішінде жастарды қазақстанның даму жолында күш жігерімізді аянбай төгуге шақырамын